президент апаттан қираған тұрғын үйлерді тез арада қалыпқа келтіруді тапсырды. Қазіргі уақытта су басқан өңірлерде жаңа баспана салу үшін жобалық сметалық құжаттаманың құнын бекіту жұмыстары аяқталып келеді. Ал жалпы биыл елімізде 172 мың үй салу жоспарланған. Ол туралы өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев президент қабылдауында айтты. Оның сөзінше жалға берілетін 22 мың тұрғын үйдің құрылысына мемлекеттен 300 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Отбасы банк арқылы 300 миллиард теңге бағытталатын бағдарлама іске қосылады. Бұл ел азаматтарына 12 мың ипотекалық қарыз алуға мүмкіндік бермек. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаевқа жер қойнауын пайдалану құқын беруге қатысты аукциондарды электронды форматта өткізу үшін e-қазына.kz цифрлық платформасының іске қосылғаны жайында баяндалды. Бұл бастама процестің ашықтығы мен қолжетімділігін едәуір арттырды. Аукциондарға әлемге әйгілі ірі компаниялар қатысуға ниетті. Бұл кен орындарын зерттеуде бәсекенің арта түскенін көрсетеді. 2024 жылдың 2 айының қорытындысы бойынша ең үлкен өсім металлургия, химия және машина жасау салаларында байқалады. Біздің басты мақсат экономика өсімін 6%-ға жеткізу. Осы мақсатта жылдың соңына дейін 180 жаңа жоба іске қосылады. Инвестиция көлемі 1,5 триллион теңгені құрайды.